Мен әуелен бар ассалам айтым, студенттер. Геосаясат пәнінен кезектегі темамыз бұл 16-19 әсірде жүзе келген бөлімдер һәм әрекеттер. Бұнда үш жобаға бөліп үйренеміз. 1-ші жобамыз ояну дәуірі, 2-ші жаңа дәуір ойшыларының талиматлары. 3-шісі пан техниканың рауа жануы. Бұнда бірінші жобаз сикаланып адамзатты кризиске алып келетұғын оның манави бұзылуына тәсір ететұғін идеал ағымы жаңа дәуір бұл 16-19 әсірлі философиялық талиматларда ұшырайды ояну дәуірі жаңа дәуірде табиаттану пәндерінің жетен жедел рауажану ұшын замин жаратады николай коперник 1473-1543 төрт жүз өткен бұнда геоцентрик талиматын жаратады бұл ол аспан денелерінің айлану хақында дөретпесінде өзіне шекем бар болған һәм шіркеу тарапынан қолдап қуатланған геоцентрик системадың натура ғайры әлімей екенін испаттап береді коперник салиматты әлемді һәм ондағы инсанның орнын жаңаша анализ қылу имканиятін жаратыды. бұнда геоцентрик дегенде адам аспан денелерінің айлануы қында айтылып өтді бұнда он жетінші әсірден бастап еуропада экспериментал тәжірибеге шекараланған пәндердің қалпесе басағандығынан да береді ұнда ләһият ілімі деген ұнда философия һәм табиғаттану бұл дәуірдегі үш интеллектуал тарау болып олардың һәр бірі хақиқатқа дауагер еді яғни олардың һәр әрқайсысы өз тарауына тиісілі білімдерді туры деп есаптайтығын еді бұл дәуірде білудің қандай ұсылдары жаңа білімдерді иелу үшін қызмет қылады іліми ойлап табылулар үшін ыңкән жаратады деген мәселе үлкен пікір алысыларға себеп болады Италиялы алымы томаза Кампенналаның кампенелланың 1568-1639 бес құяш қаласы кітапшасынна да идеал жәмет, идеясы алға сөрілген автордың пікірінше бұл жәмметте де жеке мүлік болмайды жәметті рухани басқарады оның үш жәрдемшісі біріншісі күш құдірет екінші даналық һәм мұхаббат бар үшіншісі мұхаббат бар біріншісі әскери іслерменен шұғылланады екіншісі пән санат тәлім тәрбие тәлім менен шұғыланады үшіншісі азық ауқат киім кеншек һәм нәсіл мәселелері үшін жауапкер ең жоғары үкімдар құяш яғни философия философ мысалы үшін метафизиклік жәрдемшілердің ісін басқарып бақылап тұрады пампелланың жеке мүлкке ғазебі шаңыраққа да тиесілі болып оның құяш қаласында шаңырақ болмайды Аяллар һәм еркектер ортасында мөнәсәбәтләр қысқа мөддәтле һәм алмасып тұрады тикарғы мақсет, саламат нәсіл алуға қаратылған бухаралар бір бірін емес тек жаман жақсы көру керек құяш қаласы бұқараларның діни сенімі де христиандықтың өзгеше көріністе бірақ кампен бұл шығармасында жәметілік адалат insonlarning хақ құқы һәм еркініктерінен де жүa қылу есесін оа орнатылады мұнда бүгінгі күнге келіп жаңа дәуір философиясы қалпінде қалп ескен утопик идеялардың жаңаша түс алғандығының да көру мүмкін Қас, мәселен ақш тың мемлекет түзілісі демократияның жоғары үлгісі ондағы тұрмыс тәріз идеал жәмиет үлгісі сипатында бүткіл дүниеге ұсыныс етілмекте ақштың иракта алып барған алып барып атырған саясаты болса идеал жәмиет идеясын реалыққа айландырудың өзіне тән ұсылы саптанады ирак халқы һәм жә ирак халқы һәм жаһан бұл сиясатты мінасабеті демократияны экспорт қылу арқалы парауан жәмет құру идеясының қаншал утопик өт, өт, хәрекеттерге ие екенін анық көрсетпекте фридрих беккун инсанга табиғат үстінен үкмранлық қылу кән беретұғын жаңа білу ұслобы жәдемінде жердегі жәнетке айлану мүмкін болған жаңа жәмет бұл жаңа атлантида ақында жазады оның айтуынша бұл жәметті пән инсандардың бақтылы болуы үшін шарт жарат жаратушы фактор болып қызмет қылады Лекін фридрих векконның жаңа атлантидасы да мәніс этібарына көре утопик мысалы үшін қияли жаңа бір үлгісі еді томас мор хам Камперлана арзу еткен идеал жәмметте пан техника рауажы мейнет құраларының жетілісіп баруы ақына ешқандай пікір білдірмейді фридрих Беккеннің жаңа атлантидасында болса бұл идея жәмет материалық парауанлықтың шикарта сипатында анализ қалынады. фридрих Беккен мәзеті тұтқан идеал жәммет бенсалем атау мәмлекеті болып онда түрлі жәметлік сабақалар сақланып қалған мамлекетті патша басқарады халық христиандардан ибарат пенсалемада бүткіл хакімет данышпандар яғни өзіне тән парламент қолына да дін бәзі дін бәзі саяси мәселелерді шешуде тәсір көрсетсе де ілім пән раvажына ешқандай тәсір көрсете алмайды тәжірибеге шекарланған табиғаттану әсіресе механика пәні жемісілерінің істеп шығаруға шығарылуға ендірілуі қалаларда санаттың рауажануына алып келеді бұнда жаңа жәетік қатламдар жаңа буржуазия һәм жалланды ісшілер бастайды пан Панхам техникаға инсанның табиғат үстінен құранлығын тәмелеуші құрал сыпатына қарау жаңа дәуірден кейін дауым етеді жиырмаыншы ғасырге келіп панам техниканың тек қана инсанның табиғат үстінен ал инсанның инсан үстінен құранлық қылу үшін да жол ашып береді массалық қырғын құралдарының жаратылуы инсанның рухиятын бақылауға талпыну сияқты хаатылар пән техника жемістерін бұзғыншылық мақсаттерде пайдалану мүмкіндігін көрсетеді бұнда білім күш тұр деген жаңа дәуір ұраны білімнің жәмет рауажы үшін ғана емес оның кризис үшін да қызмет қылатын құдіретлі құралға айналдырылуы мүмкін екенін өзінде ыспаттады жоғарыда көріп шығылған жаңа дәуір еуропасында сай идеал жәмет модельлері қатар ұлыма кемшіліктерге ие болған менен оларды реал өмірде ажарлып қалғаны қиялы екенін көрсету мүмкін екіншіден жәметтегі қарсылықтарды бірден ғана жоқ қылуға талпыну һәм қиял еді онда зам һәм тәрбиенің рөлі көп, көпірттіру һәм басқа факторлар тәсіріне көре алмас халаты бар Жәмметтегі ұнамсыз хадиселер үшін жеке мүлікшілік айыпкер деген тикарсыз қарау алға сүріледі міне студент жастар менен бүгінгі өтілетін темамыз өз жумағына жетті дыққаттарыңыз үшін рахмет